Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қалада алғаш рет жастар шеруі өтті. Шара мыңнан аса жастың басын қосқан. Жастар шеруі Қорқыт-ата ескерткішінен басталып, орталық алаңға дейін жалғасты. Жалынды жастардың бас қосу одан әрі концерттік бағдарламаға ұласты. Сондай-ақ қала күні қарсаңында ең алғаш рет республикалық мобилографтар сайысы ұйымдастырылған болатын. Менің сүйікті қалам тақырыбымен өткізілген жарыста жүлде иеленген жастар қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Қашанда ел ертеңі жастар екені белгілі. Сондықтан да біз қала күні мерекесіне жаңа леп беріп, жоғары нотада бастау үшін бұл күнге Қызылорда жастар қаласы деп атау бердік. Бүгін бір айға жоспарланған ауқымды шаралар тізбегін қалалық жастар театрының қойылымымен, шаһарымызда бұрын соңды болмаған жастар Карнавалымен және қаланың дарынды жастарының қызықты фестивалімен бастап отырмыз. Біз жастардың жалынды жігерімен болашақтың іргетасын бірге қалауға, сіздерге қолдау көрсетуге әрқашан дайынбыз. Барша қызылордалықтарды тағы да қала күні мерекесінің салтанатты ашылуымен шын жүректен құттықтаймын.